Бай отбасы баласының ересек жігіт болу үшін қыз жалдап қойған. Бәріңе сәлем, бұл қысқадан нұсқа арнасы. Бүгін 2023 жылғы Без обид фильміне қысқа шолу жасайтын боламыз. Фильм басында 32 жастағы Медди атты қыз көрсетілген. Ол үйінің налогын төлемегендіктен машинасын эвакуатор алып кетеді. Машинасыз қалған Медди жұмысына роликпен барады. Ол бармен болып жұмыс жасайды. Бірақ ол жерден тапқаны қарыздарын өтеу үшін жетпейді. Сол жайында жұмыстастарына айтады. Сонда біреуі интернеттен бір жұмыс жайлы жарнама көріп қалады. Онда бір бай отбасы 19 жасар баласының колледжге түсер алдында қасында жаз бойы болып, оны ересек жігіт қылып шығаратын 20 жастағы қыз керек екендігі және сол үшін ақысына көлік беретіндігі жазылған. Ертесіне Медди сол үйге барады. Бірақ жұмыс берушілер Меддидің 32 жаста екендігін біліп, оны қабылдамайтынын айтады. Сонда Медди: жас қыздарға қарағанда менің тәжірибем көп. Сіздің балаңызға көп нәрсе үйретемін. Оны нағыз ересек жігіт етіп шығарамын деп оларды көндіреді. Олар келіседі және баласы Персидің бұл жайында білмеу керектігін айтады. Перси бұл көп уақытын үйінде өткізетін 19 жасар ұялшақ жігіт. Медди біреудің көлігін сұрап алып, Персимен танысу үшін үйсіз иттер орталығына барады. Ол жерде Перси волонтер болып жасайды. Медди өзіне ит алғысы келетіндігін айтады. Перси оған Майло атты итті көрсетеді. Сол кезде Медди қырындай бастайды. Екеуі анкета толтыру үшін бөлмеге барады. Ол жерде де Медди ұятты сұрақтар қойып, қырындауын тоқтатпайды. Перси ыңғайсызданып, не істерін білмей, мен кетуім керек дейді. Сонда Медди өзім жеткізіп тастаймын деп, Персидің велосипедін өзінің машинасына салып алады. Перси өзін тұтқын етіп алып қашып кетті деп ойлап қорқа бастайды. Медди оны өз үйіне алып барады. Сол кезде Перси Меддидің көзіне көз ашытатын баллончик шашып жібереді. Медди оған жаман ойының жоқтығын және оның ұнап қалғандығын түсіндіреді. Сонда Перси кешірім сұрап, оны кездесуге шақырады. Ертесіне екеуі барда кездеседі. Перси үстіне костюм, астына шорт киіп келген. Медди ол жерде Персиге ішімдік ішуді үйрете бастайды. Одан кейін екеуі жабық жағажайға барады. Медди суға түсуді ұсынады, бірақ Перси ұялып келіспейді. Сонда Медди барлық киімін шешіп суға түсіп кетеді. Перси де шешініп артынан барады. Суда екеуі жақындаса бастағанда ішіп алған адамдар пайда болады. Олар әзілдесіп жағадағы киімдерді алып кетеді. Киімсіз Медди судан шығып, олармен төбелесіп киімдерді қайтарып алады да қайта Персиге барады. Сонда Перси: төбелесуге болмайды ғой дейді. Медди: бұл өз-өзімізді қорғау, сен де өз-өзіңді осылай қорғай білуің керек дейді. Екеуі үйге барады. Медди жақсылап демалуды ұсынады. Медди оны жамбасынан ұруын сұрайды. Ал Перси қалай ұру керек екендігін білмей оны теуіп жібереді. Екеуі айналыса бастайын дегенде Перси өзінің денесін қаси бастайды. Медди киімін көтеріп қараса, Персиде қатты қобалжығандықтан аллергия басталып кеткенін байқайды. Кейін екеуі бірге уақыт өткізіп, Перси өзін Меддидің жанында жақсы сезіне бастайды. Тіпті Перси салмақтылық танытып, Меддимен сүйіседі. Кейін екеуі ресторанда кездесу ұйымдастырады. Ресторанда Медди пианинода ойнауын өтінеді. Ол Меддидің сүйікті әнін орындап береді. Сол кезде Персидің танысы келіп қалады. Медди қызғанып қалады. Ол қыз Персиді вечеринкаға шақырады. Содан соң Перси сол жерге кетеді. Медди артынан барады, бірақ оны таба алмай қалады. Сол жердегілерден сұрайды. Сонда біреулер Персидің жоғары қарай бөлмеге кеткенін айтады. Медди барып бөлмелерді қарап шығады. Сонда бір есік кілттенген екен. Есікті ашпаған соң Медди оны сындырып кіреді. Ол жерде Перси және әлгі ресторандағы қыз екен. Ол қыз арада дым болмағандығын айтады. Себебі Перси ішімдік ішіп таблетка қабылдаған. Медди таблетканы шығарып құтқарып қалады. Жолда Перси мас болып Меддиді жақсы көретіндігін айтады. Ол мас болған соң Медди әлгі нәрсемен айналысу ойынан бас тартады. Келесі күні Перси ата-анасына басқа қалаға колледжге оқуға бармайтындығын айтады. Себебі Меддимен қалғысы келеді.
Ата-анасы Мэддиге звондап, сенің жұмысың аяқталды, көлікті ала берсең болады, бірақ келіп Персиді колледжге оқуға түсуге көндіруің керек дейді. Сол кезде көлікте отырған Перси көліктегі құрылғы арқылы ол әңгімені естіп қалады. Мэдди үйіне келеді. Ол кезде Перси досымен әлгі көлікті бүлдіріп тастайды. Келіп бөлмесіне кіріп кетеді. Мэдди артынан барады. Екеуі айналыса бастайды. Сол кезде Перси барлық шындықты білетіндігін айтады. Мэдди кешірім сұрап жылайды, бірақ Перси сөйлескісі келмейді. Содан соң Перси ата-анасынан көмектеспеуін, шешімді өзі қабылдауын сұрайды. Ал Мэдди көлікті алып, такси қызметін жасап ақша таба бастайды. Бірде Мэдди достары Джим және Сарамен кездескенде, олардың бұл қалада үй сатып ала алмағандықтарынан басқа қалаға көшейін деп жатқанын біледі. Мэдди көлікті жөндеп алады, үйін сатуға шығарады және Персиден кешірім сұрауға барады. Бірақ Перси сөйлеспей кете бастайды, ал Мэдди көліктің алдына мініп алады. Перси тоқтамай жүріп кетеді. Жолда мангалды соғып кетіп, Мэддидің киімі өртене бастайды. Оны өшіру үшін Перси көлікті суға жіберіп, оған көмектеседі. Мэдди кешірім сұрап жылайды, Перси кешіріп, екеуі дос болып қалуға шешім қабылдайды. Фильм соңында Мэдди үйін достары Джим мен Сараға табыстайды. Перси ата-анасымен қоштасып жолға шығады. Есік алдында күтіп тұрған Мэддиді байқайды. Ол әлгі ит Майлоны алып келген. Екеуі бірге жаңа өмір бастауға жолға шығып кетеді. Фильм жайында ойларыңызды қалдыруыңызды сұраймын. Қызықты киноларға шолу көру үшін каналға жазылуды ұмытпайық. Рахмет.